Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы «Жасыл ел» бағдарламасына қатысамын. Бүгінгі сабақта сіздер ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің, оның ішінде аннотацияның құрылымы мен рәсімделуін білесіз, жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдайсыз. Күрделі сөздер мен терминдердің жасалу жолын анықтайсыз. Ауызша мәтін құрауда орынды қолдануды меңгересіз. Олай болса, ой-түрткі сұрақтарына жауап іздеп көрейік. Ғылыми стиль дегеніміз не? Ғылыми стильдің жанрлық және тілдік ерекшеліктері туралы айталасыз ба? Публицистикалық стиль деген не? Публицистикалық стильдің жанрлық және тілдік ерекшеліктері туралы не білесіз? Ойланып көрейік. Ойланып болсаңыздар, экранға назар аударыңыздар. Ғылыми стиль, ғылыми еңбектерде, ғылыми баяндамаларда, лекцияларда, ғылыми оқулықтарда қолданылады. Публицистикалық стиль, газет журналдарда, жиналыс митингілердегі сөздерде қолданылады. Тілдік ерекшеліктері, ғылыми стильдің басты және тұрақты белгісі терминдердің көп қолданылуы. Көбінесе осы шақ, өткен шақтағы хабарлы сөйлем болып келеді. Публицистикалық стильде эмоционалды экспрессивті сөздер, риторикалық сұрақтар, стильдік қайталаулар, қаратпа сөздер, перифразалар пайдаланылады. Жұртшылықтың санасына ықпал ету мағынасындағы хабарлы, сұраулы, лепті сөйлемдер болып келеді. Жанрлық ерекшеліктері: ғылыми стильдегі еңбектерге монография, оқулық, мақала, ғылыми есеп, реферат, диссертация, баяндама, тезистер, аннотация, аңдатпа, тағы басқалар жатады. Публицистикалық стильдегі еңбектерге қоғамдық саяси тақырыптарға жазылған газет журналдардағы мақалалар, очерктер, памфлеттер, үндеулер, тағы басқалар жатады. Олай болса, бірінші тапсырмаға көшейік. Ұсынылған үзінділердің қандай стильде жазылған мақаладан екенін анықтаңыз. Тілдік ерекшеліктерін талдаңыз. Бірінші үзінді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті Елбасы кітапханасында әлемді өзгертетін идеялар атты семинар-тренинг өтті. Семинарға Ақмола және Алматы облысының 9-10 сынып оқушылары қатысты. Жобалық ойлау негіздерін топпен жұмыс жасауды үйренген оқу үздіктері семинар барысында мемлекеттің дамуына қандай үлес қосалатындары жайлы пікір алмасты. Іс-шараның екінші күнінде «Жасыл ел» атты еңбек жасақтары республикалық штабы жетекшісімен өткен сырлы сұхбат балалар үшін есте қаларлық мағыналы да мәнді кездесуге айналды. Екінші үзінді. Қарағай тұқымдасының шырша туысына жататын аян шыршасы Жапонияда, солтүстік шығыс Корея түбегінде, солтүстік шығыс Қытайда және Ресей аумағында, Сахалинде, Камчаткада және оңтүстік Курил аралдарында сирек өседі. Аян шыршасы жаздың күні жаңбырлы және салқын болатын жерде өседі. Сондықтан оңтүстік аумақтарда таудың 500 метр биіктігінде өседі. 350-400 жыл өмір сүреді. Кейде 500 жыл. Ағаш биіктігі 35-40 метр. Сирек жағдайда 50 метр. Діңінің диаметрі 100-120 сантиметр. Қабығы қалған шыршалардың қабығына ұқсас пирамидалы. Шырша бүрлерінің мөлшері 3,5-8 сантиметр аралығында. Оқушылар, тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Іске сәт. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, біздің нұсқамен салыстырып көрейік. Жауабы: публицистикалық стильде жазылған. Себебі үзінді қоғамдық өмірмен тығыз байланысты, қоғамды өзгерістер мен жаңалықтардан хабардар етеді. Перифразалар қолданылған. Мысалы, оқушылар, оқу үздіктері. Екінші үзінді ғылыми стильде жазылған. Себебі үзіндіде қарағай тұқымдасының шырша туысына жататын аян шыршасын ғылыми негізде сипаттап, нақты дәлелдер арқылы түсіндірген. Терминдер қолданылған, мысалы, дің, қабық, диаметр. Олай болса, оқушылар, келесі ақпаратты еске сақтайық. Аннотация.
аңдатпа. Аннотация немесе аңдатпа кітаптың, мақаланың, қолжазбаның, мазмұның, саяси идеялық бағытын, құндылығын түсіндіретін қысқаша сипаттама. Аңдатпа кітаптың не мақаланың бірінші бетінде орналасады. Аңдатпаның көлемі оның түріне қарай бөлінеді. Мәселен, кітапқа берілетін аңдатпа бір сөйлемнен де тұруы мүмкін, я болмаса бір бетке дейін жетуі мүмкін. Олай болса, ақпаратпен танысып болсақ, енді тапсырмаға көшейік. Екінші тапсырма. Ғылыми мақаланың аңдатпасына назар аударып, есте сақтаңыз. Ғылыми мақала аңдатпасы үш тілде жазылады. Аңдатпа көлемі 100 сөзден тұрады. Аңдатпа тақырыптан кейін орналасады. Аңдатпаның құрамындағы баяндауыштар етістіктің келер шағында ырықсыз етіс формасында жазылады. Аңдатпа мазмұны тақырыптың қысқаша сипаттамасын қамтиды. Оқушылар, келесі тапсырмаға көшейік. Үшінші тапсырма. Берілген үлгілермен танысып, құрылымымен рәсімделуін есте сақтаңыз, айырмашылығын анықтаңыз. Бірінші үлгі – кітапқа берілген аңдатпа. Қазақ әдебиет тілінің сөздігі 15 томдық. 5-ші том. Құрастырған Әбілқасымов, Бизақов, Жүнісбеков және тағы басқалар. Алматы, 2011, 752 бет, ISBN. Екінші үлгі ғылыми мақалаға берілген аңдатпа. Бұл мақалада оқушылардың көшбасшылық дағдыларын физика сабағында дамыту үшін тиісті құралдарды табу және апробация жасау туралы айтылады. Көшбасшылық дағдыларға ие болатын мектеп түлектерін дайындау үшін аталған дағдыларды анықтап, оларды сабақ барысында дамыту әрекетті жоспарлау қажет. Мақалада осы әрекеттерді жүзеге асыру үшін пайдаланылған әртүрлі оқыту технологиялары мен әдістер айтылған. Қолданылған технология мен әдістерінің кезеңдері анық көрсетілген. Зерттеу мақсаты мен міндеттері айқындалған. Берілген мақала мұғалімдерге тәжірибе алмасу ретінде көмек құралы бола алады. Оқушылар, тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Іске сәт! Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауаптарыңызды салыстырып көрейік. Айырмашылықтары. Бірінші үлгі – кітапқа берілген аннотация, екінші үлгі – ғылыми мақалаға берілген аннотация. Бірінші үлгіде 3 сөйлем, екінші үлгіде 5 сөйлем. Бірінші үлгіде 22 сөз, екінші үлгіде 70 сөз. Бірінші үлгіде 102 әріп, екінші үлгіде 517 әріп. Сіздер де тапсырманы дұрыс орындадыңыздар деп ойлаймын. Келесі ақпаратқа назар аударайық. Екі немесе одан да көп түбірден құралған сөзді күрделі сөз дейді. Күрделі сөздің түрлері біріккен сөз, қос сөз, қысқарған сөз, тіркесті сөз. Келесі ақпаратқа назар аударайық. Күрделі сөздерге мысалдар. Екі сыңардан тұратын өсімдік және құс жануар атаулары. Түймедақ, итмұрын, ақшымшық, сәмбітал, ақбөкен, аққайын. Оқушылар, келесі тапсырманы орындап көрейік. Төртінші тапсырма. Кестедегі сөздерді толықтырып жазыңыз. Өсімдіктер атауы, құстар атауы, жануарлар атауы, жәндіктер атауы. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, біздің жауаппен салыстырып көрейік. Өсімдіктер: жол желкен, таңғурай, еңліккүл, киіготы, шегіргүл. Құстар: бір қазан, ақ дегелек, балағаз, ақүрпек, көкқұтан. Жануарлар: тау ешкі, ақ бөкен, көксерек, қоңыр аю, арқар. Жәндіктер: құрбақа, егеуқұйрық, тасбақа, саршаян, қанғызы. Оқушылар, келесі тапсырмаға назар аударыңыздар.
Бесінші тапсырма. Мәтінді оқып, ат қойыңыз. Мәтіннен күрделі сөздерді табыңыз. Жасыл ел, елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың Қазақстан экономикалық әлеуметтік және саяси жедел жаңару жолында жолдауы негізінде 2005 жылдан бастап жүзеге асырылып келе жатқан кешенді бағдарлама. 2005 жылы Нұрсұлтан қаласында Жасыл ел жастар еңбек жасағының республикалық штабы құрылды. Қазақстанның барлық аймағында Жасыл ел жасақтарының бөлімшелері ашылды. Бұл бастама жастарды отанын сүйіп, туған жерінің табиғатын, тазалығын сақтауға баулиды. Бағдарламаның мақсаты табиғатты қорғау, экологияны сақтау, жастарды еңбек тәрбиесіне үйрету. Жасыл ел жасақшылары қоршаған ортаның көркеюіне, қоғамдық орындардың тазалығына өз үлестерін қосып жүр. Жасыл ел жасақшыларына жергілікті бюджеттен еңбекақы төленеді. 2008-2017 жылдар аралығында бағдарламаға 200 мыңдай адам қатысып, 44 миллиондай ағаш отырғызылған. Оқушылар, тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Тапсырманы орындап болсаңыздар, біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Жауабы: мәтіннің аты «Жасыл ел кешенді бағдарлама». Күрделі сөздер: «Жасыл ел кешенді бағдарлама», «Республикалық штаб», «Жастар жасағы», «Қоршаған орта», «Еңбек ақы». Олай болса, оқушылар, бейне материалмен таныс болыңыздар. Жалпы жер бетінің 30%-ын ормандар құрайды. Президент Қазақстан 2030 стратегиясында әр қаланың маңынан жасыл белдеу құруды тапсырған. Жасыл ел бағдарламасы да қабылданғаны белгілі. Қазақстандықтарға әр қайсысын кемі бір ағаштан отырғызыңдар, өсіріңдер деп ұран тастаған елбасы көпке үлгі. Көктем шығысымен ағаш отырғызады. Жер планетасындағы жануарлар дүниесі мен адам үшін тіршілік негізі таза ауа. Адамзат тарихында ағаштан артық бірде бір тазарту қондырғысын ойлап тапқан жоқ делінеді. Бір гектар жердегі орман сағатына 2 келіге дейін көмір қышқыл газын жұтады. Бұл 200 адамның бір сағатта бөліп шығаратын көмір қышқыл газына тең. Денсаулық үшін қарағайлы орманның пайдасы зор. Оқушылар, бейне материалмен танысып болсақ, 6-шы тапсырманы орындап көрейік. Күрделі сөздер мен терминдерді қолданып, жасыл ел бағдарламасын қолдайық тақырыбында шағын диалог құрастырыңыз. Тапсырманы орындауға уақыт беріледі. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, біздің нұсқамен салыстырып көріңіздер. Диалог: жасыл ел бағдарламасын қолдайық. Сәлем, Дархан. Сәлем, Әсел. Не жаңалығың бар? Біздің сыныптан жазғы демалыс кезінде жасыл ел бағдарламасын қолдау мақсатында еріктілер тобы құрылып жатыр. Ата-анама жаңалықты айтып, қатысуға рұқсат сұрамақшымын. Бұл бастамаларың дұрыс екен, Әсел. Сенің қатысың келмей ме? Бірге барайық. Еліміздің жасыл желектерін қорғауға ат салсайық. Сендер қай бақытқа барасындар? Біз Нұрсұлтан қаласының маңындағы жасыл белдеуде орманды тазалау, ағаштарды күтіп баптау жұмыстарымен айналыспақшымыз. Істеріңе сәттілік тілеймін, Әсел. Мен де барамын. Кездескенше. Тамаша, бірге барамыз. Сау бол. Оқушылар, диалогте асты сызылған сөздер күрделі сөздер. Оқушылар, бүгінгі сабақта ғылыми және публицистикалық стильдегі мәтіндердің, оның ішінде аннотацияның құрылымы мен рәсімделуін білдіңіз. Жанрлық және тілдік ерекшеліктерін талдадыңыз. Күрделі сөздер мен терминдердің жасалу жолын анықтадыңыз. Ауызша мәтін құрауда орынды қолдандыңыз. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.